Бәріңе сәлем достар, сіздермен болған мен Досым Кезет. Бүгінгі видеода мен деген қалай мод жазатын көрсететін боламын, күтіңіздер. Достар, бүгінгі видеода мен деген өзім ойнап жүрген компьютер солар. Міне қараңдар, сенбесеңдер, күтіңдер. Міне қараңдар достар. Мен ойнап жүрген мынандай модтарды қалай жазатынын бүгінгі видеода мен деген көрсететін боламын. Себебі бір подписчикке жазып кетті, осындай модтарды қалай жазады, анау мынау, мен де сен сияқты ойнағым келеді, анау мынау деп сөйтіп жазып кетті. Сол үшін бүгінгі видеода сөйтіп, бұл үшін менің көп уақытым кетті. Анандай 5-6 программа керек осыны жазу үшін. Сіздер лайк басып каналға тіркеліп отырыңыздар. Ал ендеше біз кеттік. Достар, жаңағы модты жазу үшін бізге файловый менеджер деген бір зат керек. Достар, бізге файловый менеджер деген зат керек болады. Файловый менеджер деп жазамыз. Осындай приложение керек болады жаңағы модты тарту үшін. Осыны жазасыздар. Сосын жазғаннан кейін телеграмға кіресіздер, міндетті түрде. Телеграмға кіресіздер. И сосын создать группу. Достар, өсіп группа емес. Каналымды ашам өзімнің. Осы жаққа модты қалай жазатын. Оның каналы досым біз мынандай өте болады. Ссылкасына бұның досын қызыз өте болады. Осындай болады енді. Енді осы жаққа мен өзімнің модтарымды өзімнің модтарымды жіберем. Күтіңдер, мен жіберіп алайын. Достар, мына Майнкрафттың 1.18 деген скачать етесіздер. Сосын update blocks дегенді тағы да достар, мынау бірінші тұрған Майнкрафт деген кәдімгі Майнкрафт. Соны жазасыздар Майнкрафтта. Сосын жаңағы біз жазған файловый менеджер. Сол файловый менеджерден загрузкиға кіріп, жаңағы жазғандарыңыздың үстілерінен басасыздар. Сосын сіздерді Майнкрафтқа апар жібереді. Сосын Майнкрафтқа апарғаннан кейін, қазір достар, Майнкрафтқа апарады. Күтіңдер. Достар, күтіңдер. Ойбай, достар, хатты оқымаңыздар, біреудің хатын оқуға болмайды. Номерлерге қарамаңыздар. Ойбай, қарамаңыздар. Күтіңіздерші, достар. Міне достар, өсіп жаңағы 3-4 мод тұрады. Сосын жаңағы файловый менеджерге кіріп, жаңағы жазғандардың біреуін басасыздар. Мысалы жаңағы update blocks деген ағылшынша, мен дұрыс оқымасам кешіріңіздер. Update blocks дегенді соны басасыздар. Соны басқаннан кейін настройкиға кіресіздер, достар, Майнкрафтқа кіргізеді. Сосын настройкиға кіресіздер. Сосын глобальный ресурсыға кіріп, мына жақтан май наборыға кіресіздерді. Жаңағы update blocks дегенді өсіп не істейсіздер. Сосын бүйтіп күтесіздер. Шығасыздарда өсіп күтесіздер. Өсіп күтесіздер. Update blocks дегенді өсіп басасыздар, Майнкрафт. Сосын өсіп шығасыздар. Өсіп не істегеннен кейін өсіп шығасыздар.
короче достар, шығасыздар осыны істегеннен кейін сіз загрузкаға қайттан кіресіздер да, осыларды біртіндеп кіріп, сөйтіп активировать етіп, қайттан шығып, сөйтіп істеп аласыздар. Сосын солардың бәрін істеп алғаннан кейін глобальный ресурсыға активировать етіп, жаңағындай қылып, бүкілін өсіп активировать етіп алғаннан кейін, міне достар, сөйтіп алғаннан кейін Майнкрафтқа кіреміз. Менің модтарымды жазу үшін телеграмды жазып алыңыздар достар, міндетті түрде. И менің телеграм каналыма жазылып қойыңыздар. Менің телеграм каналыма сол кезде менің қай модпен ойнағанымды біле аласыздар. Сол мен ойнаған модты жазып ала аласыздар. Достар, осындай видеолар көп шықсын десеңіздер, лайкты аямай басып, каналға тіркеліп отырыңыздар. В общем, бүкіл настройкидан активировать етіп шыққаннан кейін, өзіңіздің новый миріңізді создать етесіз. Сосын атын любой қоясыздар. Атын творческийді қоямыз. Сосын творческийді қойғаннан кейін плоскийімізді. Не важно, плоский, мирно дегендер, бастысы творческийді қоямыз. Сол творческийларды қойғаннан кейін эксперименттердің бүкілін қосып шығасыздар, өсіп шыққаннан кейін эксперименттері Education Edit'тан осыны қосасыздар. Мен всегда дейін дегендер, мен өзім әшейін қосып атырмын. Енді наборы ресурсовқа кіресіздер, сынан асасыздар. Сосын бағанағы біздегі қайда? Мына өзіміздің бағанағы екеуінде активировать етеміз, мынаны активировать етеміз. Болды достар. Соларды активировать еткеннен кейін мына жақтан да активировать етіп аласыздар. Мына біреу ғана болады, наборы параметровта, ал наборы ресурсовта үшеу болады. В общем, сосын создать етесіздер, сосын мен сияқты модтармен ойнай аласыздар. Мына мердің загрузкасы біткенде кездесетін боламыз. Міне, короче, достар, менің мерім ашылды. Сосын бүйтіп кірпіштер тұрған жерге кіреміз, сосын менің модтарым тұрады, қараңыздар. Бүкілі тұрады, менің бүкіл модтарым тұрады. Өсіп менің модыммен ойнай аласыздар, достар. Мен ойнайтын мод телефонға арналған. Мен өзімнің модымды телефонмен ойнаймын. Өзімнің Майнкрафтымды телефонмен ойнаймын, достар. Қараңыздар, ақалай сөз жасайын. Қазір қараңыздар, достар. Күтіңіздер. Достар, сіздермен болған мен Досын Кезет. Арнаға тіркеліп лайк басып отырайық. Бұл видеоға лайк басып, комментарий жазып арнаға тіркелейік. Бүгінгі видеода мен дейтін қалай мод жазуды айтқан болатын. Сендермен болған мен Досын Кезет. Сау саламатта кездесейік.